балалардын өмүрү өтө кыска. Жаш бала, жаш өспүрүм, мисалы 14-15 жашта бастаса, алар ресим ишкышат. Жаштарга калыптуу ретинде көрсөтүүгө тырышып жатыр да булар. 21-ші ғасырдын тажалы. Тек қана біздің орталық емес, сонымен қатар психикалық ауруханаларға түсіп жатады. 16-17-дегі жасөспірімді ол дауыстар неге апаруы мүмкін екенін ойлауда қорқынышты. Адамды ессіз әрекеттерге итермелеген. Тыйым тізіміне 89 есірткінің жаңа түрі мен синтетикалық препараттың 386 элементі тіркелді. Синтетикалық есірткілер жайлы. Деректі фильм. Және сорақысы соңғы кезде міне мынадай ресми жарнамалар қаптап кеткен. Сенбі. Ұлттық арнада.